ауылынан келдім. Есім Қыдырбай Марат. Мен де сол осы жер несіне қатысқан, осы мен екінші рет қатыстым. Алдында жазда болған конкурсқа да қатысып аламадым. Жер осы жол болады дегенге дейін осы жол келмедім, осы жолды аламадым. Шабындық біздің ауылдан үш лот түсті. 52, 53, 54 лоттар. Соның 54, 53-іне қатыстым мен. Екеуінен де аламадық, екеуінен біреуінен жаңа ауылда бас маман алды, әкім қызметкер. Біріншісін осы Егін ауданының аппарат басшысы Исаев Медет деген жігіттің әкесі алды. Сонымен жер жоқ, малымыз бар. Ешқандай неге біз лоттан ұқпаймыз деген әңгімеге сендер ешқандай регламенттер сай келмейді. Жаңағындай техникалар жоқ. Банктен жаңағындай неше алмағасыңдар деген сияқты сылтаулар шығады. Мен өзім малым 20 жыл 28 жылым бар. Енді оған кредит алып екі сиыр алып 28 бағам ау жүргенде оны қайда бағам деген сияқты ойлар. Сол неге сияқты жер жоқтарға жер берілмейді, хайуандар деген сөздерд жер деген келіп отырмыз. Жабық тұр. Сай келмеу мүмкін деп ойлап көрдік, бірақ жаңа конкурстан ұққан адамдар жүрген тексердік, оның ішінде әуелі қорасы да жоқ малы емес. Жабық тұр депті ма? Жабық тұр деп өтті, келдік. Жабық тұр деп олар кім ешқайсымыз кіргізбеді. Ал бірінші жазда болған конкурс ашық болған, енді ол кезде кіріп отырдық. Ол кезде де осы лот кейінге шегертіліп қалып осы жол үшке бөлініп шығып оның теңдей өзі басында 38 гектар жер еді. Сол енді теңдей үшке бөліп келгенде біреуі 20-дан келіп қалып екеуі 9 гектардан айланып тұр. Үштей теңге бөлініп 9-дан бөлінсе тағы да енді ауылдастар алып жаңағындай жер жоқ, бір алса ешқандай ресурс жоқ еді. Біреуі нәтиін үлкен қылып